Армысыздар, құрметті көрермен, бас аппарат арнаның тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда Динара Кунафина, алда көретіндеріңіз. Ел тарихындағы елеулі оқиға Орбұлақ шайқасының үшті үлгісі. Ол демографиясын дамыту жолы. Бүгін тыңнан жол іздеген бір топ таланты жасы президент марапаттады. Ауылға таза су келді. Наурызым ауданында құдықтың суын ішіп келген жұрт тіршіліктеріне қол жеткізді. Еуропада коронавирус деңгейі барады. Жаңа омикрон штамының тарауына байланысты құрлық елдері шектеу шараларын күшейтті. Ел тарихында ерекше орын алатын Орбұлақ шайқасының үшті үлгісі. Ұлт демографиясын дамыту жолымен өскелең ұрпақ бойына рухани тәлім тәрбиені сіңіру тәсілі. Биыл алғаш рет тағайындалған тәуелсіздік ұрпақтары грантына осы бағыттағы 30 жоба лайық деп танылды. Рауан Мыңбаев рет-ретімен. Тәуелсіздік ұрпақтары атты грант иелерін бүгін Ақордада президент қабылдады. Бас резиденцияға егемендіктің 30 жылдығына арналған байқауда жеңіске жеткендер жиналды. Әрбіріне 3 миллион теңге қаржылай сыйақы берілді. Енді олар ойға алған жоспарларын жүзеге асырады. Солардың бірі Хайскул білім беру орталығының жетекшісі Әлиғазы Айдарханов. Онлайн платформа әзірлеп, өрендерге заманауи бағытта білім беруді бастамақ. Командамызбен неге осындай форматта қызықты видео сабақтар жасамасқа деген шешімге келдік. Мысалы, біз Орбұлақ шайқасы жайлы видео сабақ жасадық. Бұл жерде бізде тек қана оның жылы немесе өткен жері ғана емес, сондай-ақ бұл аймақтың 3D моделі жасалып, сол жерде қазақ және жоңғар әскерлерінің стратегиялық орналасуы көрсетіледі. Сол заманда қолданылған қарулардың дыбысы естіледі. Яғни оқушы дәл сол шайқастың ішінде жүргенде атмосфераны толық сол сезіне алады және оның стратегиялық маңызын түсіне алады. Ал Думан әкім кіші буын өкілдерінің бойына рухани тәлім тәрбие сіңіреді. Театр және ұлттық өнерге деген қызығушылығын арттырады. Ол үшін кең ауқымда фестиваль ұйымдастырып, өнерлі өрендерді іріктемек. Оның театры шығармашылық талант атты жобасы мәдениет аталымында жеңіске жетті. Думан секілді Антон Ивлевтің де идеясы үздіктер қатарында. Я хочу создать удобную информационную систему. Мен демографиялық деректерді талдайтын ыңғайлы жүйе құрғым келеді. Ол жерге барлық мәліметті жинақтап, дұрыс болжам жасадың әдіс тәсілін енгізем. Бастысы ғалымдарға қолайлы болады. Демографияны зерттеу, саралау, сараптау ісі заманауи форматқа ауысады. Бұл осыдан 30 жыл бұрын дербес мемлекет атанған елдің ой еркін, рухы азат жастары. Тәуелсіздікпен бірге жасап келе жатқан ұрпақ. Алды отанымыздың өсіп өркендеуі жолында еңбек етіп келеді. Енді бірі мектеп қабырғасында жүрсе де талабы және талантымен таныс. Грант осы ұл қыздарды қолдау әрі ынталандыру мақсатында тағайындалды. Мен грант жеңімпаздары ұсынған жобалармен танысып шықтым. Бұл жобалардың көпшілігінде экологияға баса мән берілгенін байқадым. Бұл өте дұрыс. Өйткені қоршаған ортаны қорғау қазір барша адамзат үшін аса маңызды мәселе. Кең байтақ жеріміздің бірегей табиғатын сақтау бәріміздің қасиеті борышымыз. Жастардың тың идеялары нақты жүзуге асып, халықтың игілігіне айналады деп сенемін. Шын мәнінде бұл еліміздің мерейтойына тәуелсіздік ұрпақтарының тартуы болмақ. Байқауға ұсынылған жобалар жастардың ел тәуелсіздігіне тартуы деуге де болады. Президент елдегі экология мәселесіне қатысты батыл бастамалардың көп болғанына назар аударды. Демек, туған жердің табиғаты ешкімді бейжай қалдырмайды. Всесторонняя поддержка молодежи является одним из главных направлений государственной политики. Жастарды қолдау мемлекеттік саясаттың негізгі бағыты. Өткен ғасырдың 90-шы жылдарындағы дағдарыс кезінде болашақ атты ауқымды білім бағдарламасы жүзеге асырылды. Ол тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасы. Соның арқасында әлемнің үздік жоғары оқу орындарында елімізден мыңдаған жас білім алды. Және әлі де оқып жатыр. Олардың көбі Қазақстанның қарқынды дамуына зор үлес қосып келеді. Президенттік жастар кадрлық резерві тиімді әлеуметтік лифтке айналды. Бұл бастама жастардың өршіл кәсіби мамандардың мемлекеттік басқару жүйесінде өзін тағы бір мәрте дәлелдеуіне мүмкіндік береді. Жастар үшін елімізде тұрғын үй бағдарламалары мен арнайы жобалар да жүзеге асып жатыр. Мәдениет, ғылым және білім саласында табысқа жеткендер мемлекеттік сыйлыққа ие болады. Бүгінгі шара сол игі дәстүрдің лайықты жалғасы. Рауан Мыңбаев, Ернар Нысанбай, президент телерадио кешенінің көмегімен хабар 24.
Президент еліміздің ішкі істер министрі Ерлан Тұрғымбаевты қабылдады. Ведомство басшысы қылмыстық істердің азаюы бойынша оң үрдіс байқалады деп сенімен айтты. Кісі өлтіру 15%-ке, тонау және бұзақылық 20%-ке асыр келеді. Ерлан Тұрғымбаев полиция жұмысының сервистік моделіне көшу, жақын жердегі полиция қағидатын қамтамасыз ету, учаскелік инспекторлардың қызметін реформалау және құқық бұзушылықтың алдын алу саласында өкілеттіктерін кеңейту жөнінде атқарылып жатқан жұмыстар туралы есеп берді. Мемлекет басшысы, Қырғыз Республикасының президенті әкімшілігінің басшысы, министрлер кабинетінің төрағасы Ақылбек Жапаровты қабылдады. Президент өзара сауда-саттықтың оң қарқынын атап өтті. Екі ел арасындағы сауда айналымы биылғы 9 айдың қорытындысы бойынша 9%-ке артып, 680 миллион долларға жеткен. Ынтымақтастықтың барлық әлеуетін пайдалана отырып, осы бағыттағы жұмыс қарқынын үдете түсудің маңызды екенін айтты. Ақылбек Жапаров кездесуге мүмкіндік берген үшін Қасым-Жомарт Тоқаевқа алғыс білдіріп, Қырғыз президентінің жүрек жарды сәлемін жеткізді. Мемлекет басшысы мен Қазақстан халқын тәуелсіздіктің 30 жылдығымен құттықтады. Жақында мен телефон арқылы Садыр Нұрғожаұлы Жапаровпен сөйлестім. Біз екі ел арасындағы қарым-қатынас жөнінде пікір алмастық, сөйлестік. Жақындағыны Қырғызстанда парламенттік сайлау өтті, сыртқы әлемнің реакциясы оң болды. Сондықтан баршаңызды, қырғыз достарымызды құттықтаймыз. Егемендік жылдарында Қазақстан динамикалы. Осы жылдар ішінде Қазақстан өзінің қарқынды дамып келе жатқан ел. Саяси және экономикалық тұрғыдан мықты, халықаралық аренадағы ұстанымы берік әрі беделді мемлекет ретінде танытты. Біз Қырғызстанда сіздің еліңіздің жетістіктеріне әрдайым қуанамыз және бауырлас Қазақстанның қолдауын әрқашан сезінеміз. Қазақстанда шығарылған көліктер Қырғызстанға экспортталады. Бүгін екі ел үкіметтері арасында меморандумға қол қойылды. Құжатқа сәйкес келер жылы көрші мемлекетке электр қуаты мен газ және дизельмен жүретін Ютонг маркалы 1000 автобус және 100 арнайы техниканы жеткізу көзделген. Экспорт лизинг шарты бойынша жүргізіледі. Барлық көлік электронды жүйемен және оңай пай жол ақысын төлеудің автоматты жүйесімен жабдықталған. Қауіпті инфекциялық аумақта жұмыс істейтін медицина қызметкерлеріне үстемақы қосылады. Денсаулық сақтау министрі Алексей Цой менингит, қоңқақырым безгегі сынды коронавирустан да қауіпті инфекциялар барын айтып, олармен күресетін мамандарға қосымша үстемақы қарастырылатынын жеткізді. Алайда оның нақты қандай мөлшерде болатынын, кімдерге және қай уақыттан бастап берілетінін жайлы тіл шығармады. Бұған дейін президент денсаулық сақтау қызметкерлеріне жалақыдан бөлек үстемақы тұрақты төлеу туралы тапсырма берген еді. Сонымен қатар министр елдегі эпидахуал тұрақталғанмен қауіп бұлтта сейілмеген жеткізді. У нас коронавирус он никуда не исчез. Коронавирус ешқайда кеткен жоқ. Алдағы мейрам күндеріне қатысты жағдай қалай болады деп қауіптеніп отырмыз. Бұл ретте көпшілік жиналатын корпоративті жиындарға бармай шыдап бағуымыз керек. Өйткені вакцина салдырған күннің өзінде адам қарасы қалың жерде вирустың таралу қаупі жоғары. Әсіресе адам тамақтанатын жерлер қауіпті. Өйткені адамдар еріксіз маскасын шешеді, әрі ондай жерлерде әлеуметтік қашықтық үнемі сақтала бермейді. Сондықтан азаматтарымызды үлкен жиын тойларға бармай мейрамдарды үй ішінде атап өтуге кеңес береміз. Еуропада коронавирус дендеп барады. Көп елде омикрон штамы анықталды. Соңғы мәлімет бойынша жаңа штам 60-қа жуық мемлекетте тіркелген. Бұл мутацияға қатысты сұрақ көп. Ғалымдар әлі зерттеу жүргізіп жатыр. Сондықтан көп мемлекет шектеу шараларын күшейтуге кіріскен. Еуропа бойынша ең күрделі жағдай Францияда. Мұнда қазір коронавирустың 5-ші толқыны жүріп жатыр. Кейінгі тәулікте 59 мыңнан аса жаңа дерек расталды. Бұл кейінгі бір жылдағы ең үлкен көрсеткіш. Науқастар арасында жастар мен балалар көп. Сондықтан түнгі клубтар бір айға жабылады. Мектептерде де сақтық шаралары күшейтіліп жатыр. Оқушылар маска тағып жүруге міндеттеледі. Қорғаныш құралын сабақ үстінде ғана емес, үзіліс кезінде де шешуге болмайды. Компания басшыларына қызметкерлерді мүмкіндігінше үйден жұмыс істеу тәртібіне көшіруге кеңес берілді. Біз коменданттық сағат не қатаң локдаун енгізбейміз, алайда босаң суға болмайды. Алда Рождество мерекесі. Ірі сауық кештерін кейінге қалдыра тұрған дұрыс. Соңғы уақытта жастар мен балалар арасында вирус жұқтыру дерегі көбейіп барады. Түнгі клубтарды жабу шешімі осыған байланысты. Өйткені мұндай мекеме ішінде маска тағу мүмкін емес.
Мектептердегі жағдай да күрделі. Алайда пандемия басталғалы, біз балалардың офлайн оқығаны дұрыс деген пікірдеміз. Сондықтан мектептерді жаппаймыз, бірақ ондағы талап күшейтіледі. Польшада да келесі аптадан бастап түнгі клубтары жұмыс істемейді. Мейрамханалар, қонақ үйлер, кинотеатр мен театрлардағы сыйымдылық 30% болу керек. Қоғамдық көліктің толымдылығы 75%-тен аспау тиіс. Биліктің мұндай шешім қабылдауына эпидахуалдың нашарлау себеп. Мектептерде де шектеу шаралары күшейтіледі. 20 желтоқсаннан бастап 9 қаңтарға дейін бастауыш және орта сынып оқушылары қашықтан оқитын болады. Сырттан келушілерге де талап күшейтіледі. Швецияда коронавируспен ауруханаға түсіп жатқан науқастар саны басқа елдермен салыстырғанда біршама аз. Алайда кейінгі уақытта вирус жұқтыру деңгейі ақырындап артып барады. Оның үстіне мұнда микрон анықталды. Сондықтан билік сақтықта қорлық жоқ деп бүгіннен бастап шектеу шараларын енгізді. Енді тұрғындар қоғамдық көлікке маскасыз міне алмайды. Қызметкерлердің бір бөлігі қашықтан жұмыс істеуге көшірілді. Артынша студенттер онлайн оқып, мейрамханалардың жұмыс уақыты шектеледі. Бізде жан сақтау бөлімінде жатқан науқас көп емес. Халықтың біразы вакцина салдырған. Алайда соңғы уақытта ауру жұқтыру деңгейі артып бара жатқан байқап отырмыз. Ешкім былтыр көктемдегі жағдайдың қайталанғанын қаламайды. Сондықтан сақтық шараларын ұмытпауымыз керек. Швеция мен көршілес Норвегияда да шектеу шаралары күшейтілді. Мысалы, енді тұрғындарға қонаққа 10 адамнан артық шақыруға болмайды. Тек рождестволық мерекелер кезінде ғана жеңілдік жасалады. Яғни үйде 20 адам қабылдауға рұқсат етіледі. Рождество демекші, Тақауда Норвегия астанасында мереке алдындағы ұжымдық отырыс кезінде бірден 120 адамның вирус жұқтырғаны белгілі болды. Кейбіреуінен омикрон штамы да анықталған. Бәрі де пандемияның тезірек аяқталғанын қалайды. Рождествоны да бұрынғыдай атап өткізгіміз келетіні рас. Алайда қазір елдегі эпидахуал күрделі. Омикрон штамы да қауіпті күшейтіп отыр. Сондықтан бұрынғыдай 1 метр қауіпсіз қашықтық сақтауымыз керек. Ондай мүмкіндік болмаса, масканы шешпеңіздер. Үйім басшылары қызметкерлеріне үйден жұмыс істеуге мүмкіндік беруі тиіс. Және ең бастысы, вакцина қабылдамағандар болса, тезірек екпе салдырыңыздар. Бельгияда да эпидахуалдың нашарлауына байланысты шектеу шаралары күшейтілген. Алайда биліктің шешіміне қарсы наразылық акциялары толастар емес. Соңғы шара полицейлермен қақтығысқа ұласты. Алайда мамандар шектеу шараларын күшейтпесек болмайды деп отыр. Өйткені Бельгияда кейінгі уақытта өлім көрсеткіші артып барады. Науқастар арасында 9 жасқа дейінгі балалар көбейген. Оның үстіне мұнда да омикрон штамы анықталып, қауіптің беті сейілмей отыр. Осы кейінгі бір аптада әлемде коронавирус құрбандарының саны 10% өскен. Бұл туралы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы хабарлайды. Өлім жітім оңтүстік шығыс Азия мен ақшта ең көп тіркелген. Вирус жұқтыру көрсеткіші жағынан да Америка көш басында. Бір аптада қауіпті инфекция 750 мыңнан аса адамнан анықталған. Одан кейін Германия, Ұлыбритания, Франция мен Ресей тұр. Бүгінде әлемде дельта штам кең тараған. Екінші орында омикрон ковидтің жаңа түрі осы уақытқа дейін 57 мемлекетте анықталды. Ел жаңалықтармен жалғастырайық. Қызылорда облысы Жаңақорған ауданындағы ауруханаға компьютерлі томограф аппараты сатып алынды. Заманауи ультрадыбыстық зерттеу құрылғысы да іске қосылды. Ауданда мұндай жоғары технологиялы медициналық құрылғылар бұрын болған жоқ. Коронавирус өршіп тұрған кезде компьютерлі томографтың жоқтығы жағдайда қиындатқан еді. Жүкті аналар енді ультрадыбысты зерттеуден өту үшін Жаңақорғаннан Қызылордаға сенделмейді. Жатырдағы баланың дамуы мен жүрек соғысы немесе туабітті денсаулығында болуы мүмкін басқа да ақауларды ерте анықтайтын жоғары технологиялы құрылғы енді ауданда бар. 6-шы баласына аяғы ауыр Инават Елдер бұған дейін осындай қызмет үшін 180 шақырым жол жүріп облыс орталығына баруға тура келетін дейді. Скрининг жасауға 16 апталығында 20-32 апталығында Қызылордаға барып түсетінбіз, УЗИ-ге жазылып алдын ала. Қазіргі уақытта енді ауданымызда осындай экспорт класстағы жаңа УЗИ аппараты келіпті. Соған түсуге мүмкіндік болып жатыр, өте қуаныштымыз. Мұнан бөлек Жаңақорған ауданаралық ауруханасына алғаш рет құны 244 миллион теңге тұратын компьютерлі томограф аппараты сатып алынды. Ол жақында іске қосылады. Дәрігерлер коронавирус індеті өршіген кезде бұл құрылғының қажеттілігі қатты сезілгенін айтады. Сондай-ақ бас ми жарақатымен түскен науқастарды емдеу үшін де аса қажет дейді мамандар.
сал науқасқа диагноз қою, әсіресе мынау ауыр жағдайда түскен науқастарды, бас ми зақымданып келген жағдайларда, осылардың бәрінде біз кейбір жағдайларда бұрынғы жағдайда аурудың ауырлығына байланысты облысқа алып баруға да қиын болатын түсіруге. Қазір енді құдай қаласа бәрін өзімізде жасап, яғни науқастарға, яғни халқымызға үлкен көмегін тигізеді, септігін тигізеді деген үлкен сенімдеміз. Қызылорда облысының оңтүстігіндегі ең шеткері аудан Жаңақорған мен оған іргелес Шиелі ауданында 160 мыңнан астам тұрғын бар. Айтулы медициналық құрылғылар осы екі ауданның халқына қызмет көрсететін болады. Әсіресе COVID-19-дың алдын алуға көмегі тиетіні сөзсіз деп отыр ақ халаттылар. Айта кетейік, бүгінде өңірдегі эпидахуал оңалып келеді. Соңғы тәулікте аймақ бойынша 7 адам коронавирус індетіне шалдыққан. Нұрлан Жақыпбеков, Қанат Еңсебаев, Хабар 24, Қызылорда облысы. Алматыда белгілі ұялы байланыс операторының бұрынғы қаржы директора 450 миллион теңге жымқырған. Қаржылық мониторинг агенттігінің қызметкерлері осындай айып тағып отыр. Олар арнайы тексеріс кезінде күдікті жалған келісім шарттар әзірлеп 258 миллион теңгені қалтасына басқандай. Одан бөлек өзіне 192 миллион теңге аван жазып та үлгеріпті. Күдікті осы қаржының барлығын букмекерлік кеңселерге барып жұмсаған көрінеді. Құмар ойындарға қаныққан ол жымқырған ақшаның барлығын ұтыс тігіп ұтылып қалды деп ақталса керек. Қазір осы іске қатысты қылмыстық іс қозғалды. Тергеу амалдары жүріп жатыр. Қостанай облысында орталық су жүйесіне қосылған елді мекендер саны артып келеді. Бүгін олардың қатарына Науырзым аудандағы Раздольный ауыл қосылды. Құдықтың ащы суын ішіп келген тұрғындар енді өркениет игілігіне қол жеткізіп отыр. Гүлбеке Батырғалиева Раздольный ауылында 20 жылдан бері тұрады. Көп балалы ана. Үйелмелі-сүйелмелі 6 баланың кір қоңын жуып, тамағын әзірлеуге қажетті суды қысы жазы құдықтан тасу оңай шаруа емес. Оның үстіне Балмаңайдағы жерасты суларды ашылау. Енді міне бүгін үйіне су кіріп, қуанышында шек жоқ. Жағдайымыз енді қаладағыдай болып тұр. Дәл қаладай болмаса енді жақындап тұрмыз қаладағыдайға. Енді бара-бара үйге қаладағыдай ванны орнатып алу ойымызда бар, машинка қою ойымызда бар, енді соның барлығы орындалады деп ойлаймын. 200-дей үй түтін түтетіп отырған Раздольный ауылына орталықтандырылған су жүйесін тарту былтыр басталған еді. Осы аралықта 16 шақырым құбыр тартылыпты. Ауылдан шеткерек жерде 200 текше метрлік қоймасы мен су сорғыш станциясы салынды. Бұл жобаға барлығы 329 миллион теңге жұмсалған. Су сапасы мынау қазір өте жақсы. Мынау мезеде екі скважина қазылды, осы екі судың скважинасы мынау резервуар толтырады да, су мұнарасына көтеріп, сол ауылға жеткізеді. Оның үстінде бактериологический анау су тазартқышы бар, ол екі су тазартқышы орнатылған. Науырзым ауданында 9 селолық округ бар. Халықтың басым бөлігі нақтайсақ 80%-ы 4 елді мекенде шоғырланған. Олардың барлығы орталықтандырылған ауыз сумен қамтамасыз етілген. Сондай-ақ биыл дәнді, өленді, мереке ауылдарына су тарату пункттары қойылды. Ал енді келесі жылға Шиелі мен Қожа ауылына су тарату пункттар қойылады. Ал облыс бойынша ауыл тұрғындарының 75%-ы орталықтандырылған су жүйесіне қосылған. Биыл 45 жобаға 15 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалыпты. Бұл жұмыс алдағы уақытта жалғасын тауып, 2025 жылдың соңына дейін өңірдегі барлық ауылдар сапалы ауыз сумен қамтылмақ. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24. Шымкентте мақсары майын өндіру желісі іске қосылды. Шымкент май зауытының технологиялық өндірісі қалдықсыз әрі табиғи өнім шығарады. Тарихы терең кәсіпорынның экспорттық әлеуеті артып, сыртқы нарықты да қамтымақ. Зауыттағы жаңа жобалар туралы тілшіміз айтып берсін. Мақсары майын өндірудің жаңа желісі автоматтандырылған жүйемен басқарылады. Төрт түрлі сүзгіден өтіп терең тазартылады. Тұтынушыларға қолайды болу үшін өнім шыны бөтелкеге құйылады. Өндіріс қуаты сағатына 2000 бөтелке шығаруға қауқарлы. Сафи мақсары майы сапасы жағынан ғана емес, бағасы бойынша да бәсекеге қабілетті. Мақсары майының дәмі өте ерекше, жағымды. Тұтыну қасиеттері бойынша зәйтүн майымен сәйкес келеді. Бірақ біздің компанияның баға саясаты тұтынушыларды таң қалдырады. Кәсіпорын бұдан бөлек мақта мен күнбағыс майында өңдеп сауда сөрелеріне жөнелтеді. Ел аумағы мен шет мемлекетке экспорттап, сауда нарығы бірізге қойылған. Қалдықсыз өндірісті жетілдіру арқылы шикізаттан шашау шығармай өнім алады. Түрлі май мен оның қалдығынан кір сабыны да шығарылады. Қазақ экспорт компаниясымен ынтымақтастық орнатқан кәсіпорын нақты қолдауға ие болды. Енді экспорт әлеуетін еселеп арттырмақ. Себебі өңдеу өнеркәсібін қолдау алып компанияның басым бағыты.
Қазір Қазақ экспорт Қазақстанның түрлі өңірлеріндегі май өнімдерін экспорттаушы 8 кәсіпорынға 44 миллиард теңгеден астам сомаға қолдау көрсетуде. Қазақстандық өсімдік майының нарығы жақсы шикізат базасымен, жолға қойылған өндірістік инфрақұрылымен және дамыған логистикасымен сипатталады. Біз осы бағытта жұмыс істеуге дайынбыз. Байтерек холдингі мен сауда және интеграция министрлігінің қолдауы шикізатты өзімізде өңдеуге мүмкіндік береді. Түрлі шараның арқасында кәсіпкерлер тауар желісін кеңейтіп, сыртқы нарықты қамтуға мүмкіндік алды. Шымкенттен Нұрсұлтан Мұхамеджан, хабар 24. Еліміздің аграрлық несие корпорациясы Маңғыстау өңірінде шағын және орта бизнесті дамыту үшін 1 миллиард теңге бөлді. Соның нәтижесінде 60-тан астам жоба нарыққа шықты. Тағы 200-ге жуығы келер жылдың басында жүзеге асады. Ісін енді бастаған және аяққа тұрған кәсіпкерлер мемлекеттік жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасының шарапатын көріп отыр. Олар жылдық 6%-тік мөлшерлемемен жеңілдетілген несие алды. Берешек қаржы сұлулық салоны, тігін шеберханасы мен бөбекжайлар ашуға және асыл тұқымды мал басын көбейтуге жұмсалған. Қарақия ауданының тұрғыны Қуаныш Даншыбаев ешкінің және түйенің етін саудалап табысқа кенеліп отыр. Бұл қазан айында 4 миллион теңгеге асыл тұқымды 6 бас сиыр сатып алған. Мақсатына жету үшін жеңілдетілген несие рәсімдепті. Кәсіпкер сүт өнімдерін алдымен туған ауылы Мұнайшыда нарыққа шығаруды жоспарлап қойған. Сауып, тапсырамыз магазиндерге. Басқа банктермен салыстырғанда пайыз несиенің жеңілдеуі. Автомеханик Гарифулла Ахмуратов Баяндауылында техникалық қызмет көрсету орталығын ашты. Өз қаражатына 5 көлік жөндеуге арналған бокс жасапты. Ал құрал жабдығын әкеліп орнатуға мемлекеттен берілген 7 миллион 200 мың теңгені жұмсаған. 5 балаға жұмыс беріп, ары қарай дамытамыз деген ойда күніне бір 3-4 машин жасау мүмкіншілігімізде бар. 6%-мен алу үшін бизнес бастау бағдарламасы бойынша сертификаттың иесі болу керек. Несие алғаннан кейін 2 жылға дейін бізде төлемнен босатылу мүмкіндігі болады. Бүгінгі күнге бізде 60-тан аса проектілерді біз несиелендірдік. Барлық сомасы 275 миллион теңгеге. Шағын несиеге қол жеткізу үшін кәсіпкерлік негіздерін оқыту курсын аяқтау қажет. Дәріс тегін жүреді. Сондай-ақ кепіл мүлкінің болуы шарт. Мал өсіру бағытында берешек қаржыны қайтару мерзімі 7, қалған салаларда 5 жылға дейін. Жалпы аграрлық несие корпорациясы өңірлерде бизнесті қолдау үшін микроқаржы ұйымдарын қорландыруға арналған кредиттік желілерді ашуға 22,15 миллиард теңге бөліп отыр. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, хабар 24. Солтүстік Қазақстан облысында тәуелсіздік жылдары 100-ден аса ауыл шаруашылығы кәсіпорны ашылды. Бүгінгі таңда олар отандық нарықта табиғи таза өнімен қамтып қана қоймай, экспортқа да шықты. Былтыр қайта өңдеу кәсіпорындары 120 миллиард теңгенің азық түлігін шығарды. Айдарбек Айтмұхамбетұлы жалғастырады. Берік Жиеншінов Привольный ауылында тұрады. Жақында мұнда заманауи тауарлы сүт фермасы іске қосылды. Оның арқасында ондаған адам тұрақты жұмыс тапты. Село Привольное вырос. Привольное ауылында туып өстім. Фирма ашылғасын осында ауыстым. Жұмысын айт, 120 мың теңге аламын. Бұл жер бұрын жазық дала болатын. Жаңа фирманың салынуына 2 миллиард теңгеден аса ақша жұмсалды. Оның жартысына жуығы жеңілдетілген несие ретінде берілді. Заманауи кешенде тәулігіне 3 мың тонна сүт сауылады. Северо-Казахстанская область сильно начала развиваться. Солтүстік Қазақстан облысында сүтті мал шаруашылығы жақсы дамып келеді. Оған әрине мемлекеттің зор қолдауы оң ықпал етіп жатыр. Төмен процентпен несиелер беріледі. Онсыз тауарлы сүт фермасын сала алмайтын едік. 90-шы жылдары сиырлар қолмен ғана сауылатын, малдың да күйі нашар еді. Биыл солтүстік Қазақстан облысына алыс жақын шетелдерден 3000-ға жуық асыл тұқымды ірі қара әкелінді. Өңірде 13 мың басқа арналған бордақылау алаңдары салынып жатыр. Сүтті бағыттың да беталысы жақсы. Тек соңғы 3 жылдың ішінде облысымызда 12 сүт өндіру фермасы іске қосылды. Олардың құрылыс қарқыны айтарлықтай өсуде. Биыл өңірде 9 мың басқа арналған 16 сүт кешені салынды. Жылдың соңына дейін 10 ферма іске қосылады. Тәуелсіздік жылдары жергілікті шаруаларды қаржылай қолдау шаралары да еселеп артты. Мысалы, былтыр аграрлы аймақтың агроөнеркәсіп саласын дамытуға 50 миллиард теңге субсидия берілді. Солтүстік Қазақстан облысынан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, хабар 24.
Оралда ел егемендігінің 30 жылдығы аясында тәуелсіздік ұрпақтары атты жастар форумы өтті. Мақсат әлеуметтік белсенді әрі еңбекқор жастарды көтермелеп, қызықты жобасы бар дарындыларды қолдау. Тәуелсіздік жылдарында өсіп өнген ұрпақ жетістігі туралы жұртқа жария ету. Форум аясында облыстық жастар саясаты мәселелер басқармасын қолдаумен және Батыс Қазақстан облысы бойынша болашақ қауымдастығы ұйымдастырған жыл үздігі 2021 атты аймақ жастарының сыйлығы табысталды. Жыл үздіктер анықталатын бұл байқау 2008 жылдан бері дәстүрлі түрде өткізіліп келеді. Мақсат қоғамдық өмірге белсен араласып жүрген, сондай-ақ өз қызмет саласында кәсіби шеберлігімен ерекшеленген жастарды қолдау. Дипломмен ауға деген елбасын тағы бір бағдарламасы бар. Енді бұйылдың өзінде ғана 500-ден астам жастар 400 миллион теңгеден астам көтерме жәрдемақыны алды. 400-ден астам балдарымыз 1,8 миллиард теңгеге жуық осы үйді сатып алу үшін жеңілдікпен 15 жылға дейін несие алды. Болды мемлекеттің бір жақсы көмегі деп айтау болады. Өңірдегі жастардың саны 125 мыңдай, 40 мыңнан аса жас жоғары және арнаулы оқу орындарында білім алып жүр. Соның бірі Мағжан Сымағұл үздік студент аталымының жеңімпаз атанды. Бұл біріншіден менің университетімнің және сонда білім беретін менің оқытушыларымның маған берген білімінің арқасы және артқан сенімнің арқасы деп білем. Бұл марапат әр студент үшін үздік студент деген аталым өзінің өмірінде алға жетелеуде маңызды стимул деп білемін. Шара барысында үздік жас спортшы, үздік жас журналист, үздік волонтер, үздік жас ұстаз, үздік жас дәрігер, үздік жас кәсіпкер сынды 12 аталым иелері марапатталды. Жеңімпаздарға жыл үздігі 2021 статуэткасы мен 100 мың теңге көлемінде ақшалай сыйлық табысталды. Талғат Серікқалиұлы, Қанат Махмұтов, Елдар Аюпов, Орал, Хабар 24. Тәуелсіздіктің 30 жылдығы қарсаңында солтүстік Қазақстан облысының тұрғындары жоғары мемлекеттік наградаларға ие болды. Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасы бойынша оларды мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин табыстады. Марапатталғандардың қатарында ғалымдар, ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілер, мұғалімдер мен дәрігерлер, жұмысшылар мен құтқарушылар, кәсіпкерлер, әртістер, спортшылар да бар. Олардың әрқайсысы өз саласының нағыз маманы. Нұрлан Нығматулин жергілікті тұрғындар аграрлық және өнеркәсіптік әлеуеттің дамуына сүбелі үлес қосқанын атап өтті.